Алматыдағы орбита ықшамауданның тұрғыны тонаудың құрбаны болды. Қаскүнем оны үйдің маңайында аңдып бақты. Қаскөй кешкі 10:30 шамасында келіншектің үйіне қайтып бара жатқан жерінен аяғынан шалып жерге түсірген. Осы сәтті пайдаланып қолындағы сөмкесін ала қашқан. Қашты, мен артынан қудым ғой. Жәбірленуші қыз көмек шақыра бастаған, сол мезетте көшеде өтіп бара жатқан адамдар бей-жай қалмай, мүмкіндігінше бұзақыны қуып жетуге тырысты. Аздаған уақыттан соң тонаушыны іздестіру жұмыстарына учаскелік инспектор қосылды. Күдікті тұлға адамдарға толы аймақта көзден таса болмақшы еді. Девушка бежала, у меня бежит. Я откуда знаю? Я вот здесь шел, она за мной бежала. Потом двоих позвала, они меня запинали здесь. Сөзге орай, ұсталған күдікті өзінің қылмысқа еш қатысты жоқтығын айтып дәлелдемек. Ал анықталып отырғандай, оның бұған дейін бір соттылығы болған екен. Ол кезде де күдікті адамға қасақана ауыр дене жарақаттар келтірген болатын. Алматының Әуезов ауданында жол-патрульдік полициясының өкілдері Төле би мен Саин көшелерінің қиылысында тұрған үйлердің бірінің ауласында қаңтарылған. Мына көліктің ішін үптеп кетпек болған. Бөтеннің мүлігіне қол сұғушылықты қаскүнем күндізгі уақытта жасаған. Я хотел проникнуть в нее, то, что там найти, мне то и взять. Магнитолу, там, еще что. Найдется ценные вещи вообще. Усталған өз сөзінде бұрын соңды заңнан аттап, ұрлық жасағанын айтып қалды. Осы ретте де оның әрекеттеріне тергеумен жасырын қымқыру деген түсінік беріліп отыр. Алайда қазіргі жаңартылған қылмыстық кодексіне сәйкес аталған қылмыс 188-ші бабы негізінде қаралады. Алмалы ауданының полицейлері қоғамдық көліктердің ішінде кәсібін жүзеге асырған қалта ұрыны құрықтады. Қалтаман 47 жаста алматылық тұрғын. Подозреваемый Каипов был заключен с решением 4 эпизодов краж сотовых телефонов. Совершал кражу сотовых телефонов в общественном транспорте, в автобусах, троллейбусах. Значит, в день задержания у Каипова были взяты при себе 7 сотовых телефонов. Бөтеннің көлігімен емдену дерегі Алатау аудандық басқармасында тіркелді. Ашып айтқанда, аталған қылмыс Көкқайнар ықшам ауданында орын алды. Друг попросил съездить одному другу заехать. Что-то передать. Мы приехали. Как я его до этого видел, ну особо сильно не знаком. Он попросил прокатиться, я ему не дал. Говорит, дай-ка посмотрю, говорит, машину. Ну, машина заведена стояла. Вот он взял, уехал на ней все. Мәлім болғандай, қаскүнем өзінің қылмыстық жоспарын аяғына дейін жеткізе алмады. Елді мекендегі Абай көшесінде Тойота шұңқырға түсіп кетіп, жолдың жиегінде тұрған екі бірдей Volkswagen көліктермен соқтығыс жасады. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Қазірде белгілі болып отырғандай, бөтеннің көлігін айдап кеткендігі үшін 23 жастағы жас ер адам қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Алматы полициясы жол қозғалысы қауіпсіздігі бойынша өткізілген семинарға қатысты. Аталмыш семинар Алматының Түрксіб ауданындағы номері 106 мектепте өткізілді. Оған балалардың жол көлік жарақатын алдын алу жұмысына жауапты мемлекеттік органдардың өкілдері қатысты. Сегодня дорожно-транспортная обстановка по-прежнему остается такой нагруженной, и печальная статистика этому доказывает. За 2 месяца этого года в дорожно-транспортных происшествиях пострадали уже 75 детей. В основном пострадавшие дети – это пешеходы и пассажиры. Тәртіп сақшыларының пікірінше, осындай іс-шараларды жиі өткізу арқылы балалардың қатысуымен орын алатын жол көлік оқиғалардың санын азайтуға болады. Оқытушылар және білім алып жатқан жас жеткіншектердің мектептік ортаға жеткізетін ақпараттары әдетте ықпалды болып жатады. Олар қатарластарына жол жүру тақырыбында түрлі викториналар, сауалнамалар, ойын жарыстарды өткізу арқылы іске асырады. Семинар аясында қатысушыларға жол қозғалысы қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған арнайы дайындалған презентациялардың тұсауы кесілді. Айтып өтейік, Біріккен ұлттар ұйымы 2015 жылды жол көлік оқиғалардан балаларды аман сақтау жылы деп жариялады. Шара соңында қозғалыстың жас инспекторлары өз өнерлерін ортаға салды. Алматы полициясы Қазақстан Республикасында тұрғылықты мекенжай туралы құжатты алу тәртібімен таныстырды. Соның арасында тәртіп сақшылары аталған құжаттың көші-қон мәселелері бойынша құзырлы органдармен Қазақстан Республикасы заңнамасымен бекітілген талаптарды орындау кезінде иммигранттарға берілетінін айтып өтті. Значит, постоянная прописка, которая была ранее, она уже не действует. Тех людей, у кого осталось иностранных граждан постоянная прописка, однако нету вида на жительство, им необходимо обращаться в подразделение миграционной полиции, значит, или управление миграционной полиции города, значит, для получения вида на жительство.
Сондай-ақ Алматылық көші-қон полициясына хабарлағанындай, шетел азаматының тұрғылықты мекенжай қағазын алудың өзіндік өзгешелігі бар. Яғни ресми құжатта электронды тасымалдауыш құрал ретінде пайдаланылатын микросұлба орналастырылған. 64 гигабайттан асатын жадысы бар мұндай сандық сызбада Қазақстан Республикасы аумағында жүрген шетелдіктің тұрғылықты мекенжай қағазы туралы графика және мәтін түріндегі ақпарат. Соның ішінде оның заңды мекенжайы, суреті және электронды қолы сақталады. Сонымен қоса тұрғылықты мекенжай туралы құжатта жазып алынған барлық ақпараттарды сақтауды күшейтуге арналған арнайы өңделген элементтер қолданылады. Если вы просрочили вид на жительство, идет административная ответственность, которая дальше влечет к аннулированию вида на жительство в Республике Казахстан. Поэтому вид на жительство просрочить по законодательству не рекомендуется. Тасымалдау көлігін ішімдік ішіп мас күйінде жүргізбеу керек. Жүргізушінің реакциясы мен назарын төмендететін дәрі-дәрмектерді қабылдау арқылы тасымалдау көлігін жүргізбеу керек. Тасымалдау көлігін науқастану немесе шаршаңқы жағдайда жүргізбеу керек. Бұл қозғалыстың қауіпсіздігіне қауіп төндіруі мүмкін. Мас күйінде тасымалдау көлігін жүргізу апат жағдайына апарады. Дүмпусіз Алматы. Балаларыңды, өзіңді, үйіңді қорға. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 209 қылмыс пен оқиғалар тіркелді. Оның 113-і ізі суылмай ашылды. Атап айтқанда 2 зорлау, 8 тонау, 129 өзгенің мүлкін ұрлау, 3 есірткі қылмысы, 16 бұзақылық. Қала бойынша 17 жол көлік оқиғасы тіркелді, 24 адам жарақаттанды.